Asa kamkor, yerikşe merimde Allah Tağalanın atmen bastaymın. Paygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'a Allah'ın iyiliği men selemi bolsun. Bugünkü tahırımız İsra jäne Miğraj. Ardaqtı paygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan ayı Mevlüt merekesinin kürmeti üçün Allah Tağaladan paygamberimizga berilgen Ülken ulu muğşizanın biri İsra jäne Miğraj oqiğasın aytıp ötkim kelip otur. Kur'an'da kasiyetti 4 aydın biri Erecep ayı. İslam'da osı Erecep ayında ülken oqiğa boldı. Bul İsra jäne Miğraj edi. İsra degenimiz tüngü sapar, Miğraj degenimiz kökke köterilu. Өздеріңізге белгілі барлық пайғамбарларға олардың пайғамбарлығын паш ету үшін және сенбейтіндерді сендіру үшін Алла Тағаланың тарапынан адам баласының қолынан келмейтін кереметтер, яғни мұғжизалар түсіріліп отырған. Жибрил періште Алланың оған сәлемі болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламға: "Ей Мұхаммед, Алла Тағала ешбір жаратылысқа бұйырмаған үлкен шарапатын саған бергелі отыр. Сені өзінің құзырына шақырып атыр" деді. İsra сүресі 1-ші аят. Пайғамбарымыз Меккедегі Харам мешітінен Шамдағы Әл-Ақса мешітіне жетіп, одан жоғары көтеріліп, тозақ пен пейішті көріп қайтады. Астына берген пырағы өте жылдам қозғалатын еді. Арабтар бұны бурақ дейді, яғни найзағай деген сөз. Алла Тағаланың жылдам қозғалатын ерекше жаратылған жаратылысы еді. Пайғамбарымыз пыраққа мінгені сол екен, әп-сәтте Шамдағы Әл-Ақса мешітіне жетті. Пайғамбарлардың байлаған жеріне өзінің пырағын әкеліп байлап мешітке кірді. Пайғамбарымыз Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллам екі рахат намаз оқып, оған имамдық жасады. Барлық пайғамбарлар артта сапта тұрды. Осыдан байқайтынымыз, осы Әл-Ақса мешітінен жоғары көтерілуі, яғни бүкіл пайғамбарлардың алтын бесігі осы Әл-Ақса мешіті болатын. Кейіннен Қыбла Қағбаға қаратылғаннан кейін Меккенің дәрежесі көтерілді. Пайғамбарымыздың рухани баспалдағы көтеріліп, аспан әлеміндегі қабаттарға көтерілді. Әр қабатқа келген сайын пайғамбарларға жолығып отырды. Бірінші қабатта адам пайғамбар, Алланың оған сәлемі болсын, жолықты. Екінші қабатта Яхья және Иса, Хазіреті Исаға жолықты. Үшінші қабатта Хазіреті Жүсіпке, төртінші қабатта Хазіреті Ыдырыс пайғамбарға, бесінші қабатта Хазіреті Харунға, алтыншы қабатта Хазіреті Мұсаға, жетінші қабатта Ибрахим пайғамбарымызға Алланың оған сәлемі болсын жолықты. Осы сапарда Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллам көп нәрсеге куә болды. Хазіреті Ибрахимның арқасын қызылды жасылды Байтул Мағмұрды сүйіп отырғанын көрді. Яғни бұл жерде күніне 70 мың періште тәуап жасап, әр періште екінші рет ахиретке дейін кезегі келмейтіндігін көрсетті. Бұдан кейін пайғамбарымыз Сидратул Мұнтахаға жетті. Ондағы сый сияпатты ауызбен айтып, сөзбен жеткізу мүмкін емес еді. Пайғамбарымыздың қасында Жибрил періште болмады. Өйткені мүмкіндік әлемі артта қалған еді. Бұл айрықша кеңістік Харам мекені сияқты киелі әлем. Дүние жаратылғалы бері бұндай құдіретті сый сияпат ешқандай жаратылысқа берілмеген еді. Ардақты елші осы тұста тағдырды жазатын қаламды көріп,
тағдыр жазылып жатқанда қаламның шыққан дыбысында естілді. Осы сапарында Алла Тағаланың тарапынан Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға мұсылмандарға арнап күніне 50 уақыт парыз етілді намаз. Кейін қайтып келе жатқанда Хазіреті Мұсаға жолығып, "Ей Мұхаммед, күніге 50 уақыт намаз сенің үмбетіңе ауыр болады. Алладан жеңілдігін тіле" деді. Пайғамбарымыз Алладан тілегенде Алла Тағала қабыл етіп, оны 5 уақыт намазға қысқартты. Әр намазға мен 10 сауап беремін. Яғни мүміндердің оқыған 5 уақыт намазы менің тарапымда 50 уақыт намазға тең болады деді. Мінекей, намаздың исламның негізгі тірегі күнде оқып жүрген 5 уақыт намазымыздың қалай Алла Тағаланың тарапынан парыз болғаны әр бір мұсылманның білуге тиіс міндеті. Олай болса, бәрімізді де намазды ыждахатпен оқып, өзінің уақытысында оқуды Алла Тағала нәсіп етсін. Сіздерге Алланың рахымы мен берекеті жаусын.